шырақ берер нысана көңіліе қуат берер нысана аспаныңды аласартпай мәңгілік іздегенге мұрат берер нысана білімнің қайнар бұлағынан нәр алу асыл мұрасын ұрпағына табыстауды мұрат еткен ұлт зиялыларының парасатты пайымы қайырлы кеш құрметті радиотыңдаушы микрофон алдында гүлнұр омарханқызы ал студиямыздың бүгінгі қонағы экс министр танымал хирург қазақстан республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты құрмет ордені және ломоносов гиппократ ордендерінің иегері академик медицина ғылымының докторы профессор трансплантация бойынша республикалық үйлестіру орталығының бас координаторы жақсылық ақмырзаұлы досқалиев қош келдіңіз саламатсыз ба қалай аға дұрыс бәрі дұрыс шалқардың қасиетті шаңырағына қош келдіңіз рахмет қадамыңыз құтты болсын өзіңізді дәл осы студиядан көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз рахмет ә, жақсылық ақмырзаұлы біздің елде мына ағза ауыстыру туралы ә, толық түсінік әлі қалыптаспаған ә, сіз үнемі қапияда көз жұмған жандардың сау органдары талай адамның өмірін құтқарар еді деп айтып жүрсіз ә, ал ә, мұна мына заңда ә, мәйіттің ағзасын аларда туыстарының рұқсатын алу міндетті емес делінген келісім ә, презумтияция туралы не айтасыз тиімді әдіс пе бұл гүлнұр біріншіден мынау сіздерге үлкен алғысымды білдіремін осындай радиоға шақырып халықпен сұхбаттасуға ә, туған, тудырғандарыңызға ну алдымен айта кету керек мына трансплантация саласы біздің қазақстанда дамып келе жатқан сала әсіресе соңғы жеті жылда жаңа өзіңіз айтып отырған мәйіттен ә, адамның миы өлгеннен кейін мәйіттен ағза алуға жатырған медицина саласында бұл тәсіл енді ә, сізге айта кетейін бұл неден туындап отыр Бүгін таңда біздің қазақстанда үш мыңнан астам адам осы органға тәуелді соның ішінде екі мың төрт жүзі бүйрекке төрт бауырға жүз ондайы жүрекке он шақты адам өкпеге тәуелді болып отыр соның ішінде барлығын алып барғанда 92 бала Үхым. бұлар енді өзіңіз ойлап қараңыз бұлар күндіз күлкіден күлкі жоқ үйінде түнде ұйқы жоқ әрине ол тек қана осы ә, науқас адамдар емес оның семьясы жақындары былай жаңағы цифрны жаңағы қоссаңыз беске көбейтіңіз қанша адамның тілегі қанша адамның былай айтқанда үлкен мақсаты осыған орай айта кететін, былай әрине заң қабылданды әрине заң ол күшіне енді бірақ мынау ә, адам қайтыс болғаннан кейін біздің қазақстанда біздің енді өзіміздің қазақстандықтар барлығы да мақұлдап жатқан жоқ мхм өйткені кейбіреулер ойлайды бұл адамға ө, өлгеннен кейін пышақ тигізуге болмайды ө, жердің қойына осылай адамның ағзасы да денесі де түгел болып ө, барған жөн деп мен айта кетейін мысалы мына дін жағынан бұған қарсылық жоқ енді бізде мына христиан діні бар мұсылман діні бар және де мынау ә, басқа діндер бар қарсылық жоқ дамыған елдерде біз енді дамыған елге ә, бет бұрған елміз ғой соның ішінде мына құра америка құрама штаты еуропа елдерінде ә, жаңағы біздің ә, заңға Ө, байланысты біз ол біздің заң олардың заңынан алынған ә, былай айтқанда ә, нұсқасы ұхы. нұсқасы мінекей дамыған елдерде солай х қараңыз жаңағы сіз айтқан ақш та иә еуропада мына ә, келісім ол жерде бар ә, соған қарамастан ол жерде кәдімгі адамдарға қол ұшын беру мәдениеті қалыптасқан иә ол жақта ал бізде заңда айтады жаңа мәйіттің ағзасын аларда туыстарының рұқсатын алу міндетті емес дейді осы нәрсені түсіндіріңізші дұрыс айтасыз ә, мысалы егерде ыыы ә, біздің қазақстандық Қазамат тірі кезінде ә, өзінің қарсылығын көрсетпесе онда көзі жұмылғаннан кейін алуға рұқсат ә, олардың туысқандарын сұрауға қажеті жоқ деп көрсетілген бірақ біз бірақ біз ал ол рұқсатты қалай береді біз келісіп Ұғым. жасағанымыз жөн деп сұраймыз өйткені ә, келісіп жасаған нәрсенің оның нәтижесі өте жоғары болады Ұғым. бір жағынан екінші жағынан мысалы біздің Қазақстандықты осы үш па төрт рет туысқандарымен ә, бізге айтпады біздің жаңағы немізді ә, құқымызды таптады бізді керек қылмады деген біз ә, былай айтқанда өзіміздің жұмысымызға кері әсер тудырып алған секілді болдық осыған орай біз ойлаймыз ә, туысқандарымен келіскен жөн деп тіпті туысқандарына айтқан жөн деп естірткен жөн деп санаймыз бірақ кейбір туысқандары ә, кейбір біздің ә, қазақстанның қазақстандықтар өзінің келісімін береді кейбіреулері қарсы тұрып алады әсіресе былай ә, егерде Қазақстанда қазақстанды алсақ енді ә, батысы бар шығысы бар ә, оңтүстігі бар солтүстігі бар деген секілді біздің оңтүстік жағында осыған қарсы тұрады жаңа сіз дұрыс айтып жатсыз бәлкім әлі біздің қоғам бұған қа, ә, дайын емес секілді мхм ол үшін қараңыз бүгін мен өзіңізді арнайы осы студияға дәл осы бағдарламаға осы адамға қол ұшын беру дегенде және осы донор болу дегеннің осы әдістің ә, мынау тиімді жағы және ә, сауатты жағы қандай ә, сауатты тұс әр адам өзі сауатты болу керек қой заңдық тұрғыда нені білу керек қара қазақстанда осы донор болудың қандай әдістері бар мысалы қазақстанда екі ә, донор болудың екі жолы бар біреуі тірі адам долыр, донор бола алады ол тірі кезінде мысалы өзінің жақындары болсын мхм туысқандары болсын ә, жора жолдастарына ақсыз өзінің ә, орган бере алады соның ішінде көбінесе бөтеке бүйрек дейміз ғой ба? бауырдың жартысы мысалы осы ә, органдарды алып ыыы ә, трансплантация донорға ыыы ә, қауіп қауіпсіздігін туатын қауіпсіздігін біз оны былай айтқанда ә, минимизировать дейді ғой вот да, біз сол донордың кейін арғарай қарай өмір сүруіне қауіп болмау керек соны шешіп алуымыз керек ең бірінші вот осыған орай осыған орай ы ә, екінші осыған бұл бірінші жолы екінші жолы ол мәйіттен әрине мәйіттен орган алу тиімді жаңағы сөздің басында айтып кеттік қой мәдениет жағы ы ә, қалыптасу жағы деген сияқты мысалы бұны тек қана заңменен заң керек әрине ол адамның сана сезіміне жеткізу керек оның барлығы да бесіктен басталады мхм бұл әңгіме тек қана мына ауырған үйлерде емес ә, осы органға мұқтаж үйлерде емес әр семьяда бұл әңгіме шайдың үстінде болсын жиылыста болсын басқа да болсын ә, былай айтқанда талқыланатын нәрсе болу керек сондықтан мысалы донор болған ол дұрыс деген ұғымға келу керек мысалы ол мектепте де болу керек жоғарғы білім алып жатқан студенттердің арасында орташа білім алып жатырған студенттер арасында қоғамда бұл ә, насихат емес адамның сана сезіне жеткізу керек өлгеннен кейін адамға орган керек емес бірақ ол бұл адам бес адамға біздің қазақстанда қол үшін бере алады деп мысалы мен бір нәрсені айта кетейін иранда өзіңіз білесіз иран ол э, ислам мемлекет. Үй, да. бірақ көп жылға шейін көп жылға шейін адамның ағзасына тиісуге болмайды деген сондай ұғым болып кетті соңғы жылдары соңғы бес алты жылдары енді ислам мемлекеті болғаннан кейін мына діни жағынан аятулла ол осылай адамдарға өзінің үндеуін жасаған амени иә ага. өзінің yeah. үндеуін жасаған үндеуінде айтылған адам қайтқаннан кейін оның ағзасын алып басқа адамдарға ә, салған ол үлкен сауап деп Ұғы. сонда о дүниеге барғанда да оның жаны ә, жаннатта болады деп сондай үндеу жасағаннан кейін Ұғы. қазір иран көп елдердің арасынан европа елдерінің арасынан ә, алдына шықты алдына шықты мінекей осындай нәрсе бізге де қажет деп ойлаймын Үху. ол тек қана жаңағы үкімет тарапынан айтылып жатыр дәрігерлердің тарапынан айтылып жатыр әр жерде айтылып жатқан ол бір Үху. және де діни тарапынан осындай де айтылатын болса деп мен ойлаймын енді Үху. жұма сайын уағыздар айтылады ғой мысалы Үху. жұма намаздың алдынан ия басқа бір жерде жиналғанда сол біздің муфтият осыны қолға алып де айтатын болса деп ойлаймын мхм яғни негізі біздің дінде де бес шарты қарастырылған ғой соны жетік мысалдармен қарапайым тілмен түсіндірсе дейсіз ғой дұрыс айтасыз дұрыс айтасыз мінекей солай қылса ода мысалы бір сатыға екі сатыға жоғарылай беретін еді яғни соның ішінде Құхы. және христиан діндері басқа конфессия болсын Құхы. осы аузынан тасталынбайтын болса мен ойлаймын біз ә, тез дамып кетеміз деп осы трансплантация жағынан саласынан яғни донор болу сауапты істейсіз дейсіз дінде оны мінекей ә, біздің пайғамбарымыз ә, да айтып кеткенм бір адам бір адам тіпті мынау өліп бара жатып басқа қасындағы адамға көмек берсе оның ә, жаны жаннатта болады деген ол менің ойлап шығарған нәрсем емес ол мынау дін саласындағы айтып жүрген адамдардың ә, әңгімесі мамандардың иә иә сіздер мына адамды құтқару үшін осы доноры табудың жолдарын қалай қолданасыздар ол мысалы жаңағы енді біздің насихаттарымыз бар айтып жатқан және де бізге осы мұқтаж адамдар келгенде біз айтамыз екі жолы бар бір жолы мынау тірі адамнан ол туысқандарыңыз бола ма басқа болама, бірақ ол ақысыз болу керек ақсыз ақысыз болу керек деп мінекей заңда да солай көрсетілген екінші мәйіт майттың Ал ті, май алу жолы май май былай мысалы осы мінекей мен жаңа айтып кеттім ғой үш мыңға жуық адам бізде тіркеуде тұрады тіркеуде олардың бәрі де бәрі де ә, тіркеуден өткізіп және ағзасының жаңағы ә, характеристикасы деймізржаңаы ә, қанның группасы ә, және басқа ә, параметрлар көрсетілтыр мхм бір жерде мәйіт болатын болса оның да анализдерін алып машина былай айтқанда сәйкес келтіреді сәйкестендіреді егер де сәйкес келгеннен кейін сәйкес келгеннен кейін он былай айтқанда показатель дейміз ғой көрсеткіш он критерий дейміз көрсеткісі бойынша кімге салу керек сол көрінеді машина соныптеп машина соны есептеп береді Ө, бізге кімге салу керек қай адам қай жерде тұр сол адамды шақырып жақын трансплантация жасайтын центрге сонда трансплантация салынады мхм яғни бір тәуліктің ішінде ол салынып үлгеру керек пе әлде мысалы егерде ә, мәйіттен орган алсақ ұм. жүрек төрт сағаттың ішінде салынып бітіру керек ұм. жүрек жүрек өкпе бес сағаттың ішінде салынып бітіру керек бүйрек он сағат бауыр 12 сағаттың ішінде салып бітіру керек демек ә, әрине уақыт жағына да өте ә, тапшылық бар Қым, аз уақыт осы аз уақыттың ішінде машина есептеп береді сонда мысалы ә, адамдар келіп шақырып жақын жерде тұрады мысалы қазір астанадағы орталық болса ә, ең жақын қайсы ә, ақмола облысы қарағанды облысы павлодар облысы олар енді үш төрт сағатта келетін жағдай қаз бар автобан бар деген сияқты самолет бар енді авиация бар деген сияқты алматы болса алматының өзі алматы облысы және жамбыл облысы деген секілді жақын жерлер шымкенттегі орталыққа шымкент бүкіл түркістан облысы және жамбыл облысы қызылорда облысынан ә, сол үш төрт сағатта келіп болу керек реципиентіміз Құхы. енді соңғы уақыттары расымен де мына ә, елімізде орган ауыстыруға мұқтаж жандардың саны артып тұр екен ертеректе мына ә, ілеуде біреуден ғана еститін едік осындай орган керек дегенді ә, енді осы мәселенің туындау себебі неде неге осы жа өзіңіз айтқан өзіңіз атап өттіңіз иә қазақстанда жүрек бүйрек бауыр өкпе ауруларына ә, осы көп ауыстырады екен осы ағзаларды себебі неде бұл нәсе бүгін туындаған жоқ бұлиә yeah, еж... бұрыннан келе жатыр бұрыннан енді бірақ дегенмен де алдын алу деген жо, шара мен жоқ сізге бар? айтып түсіндірейін mm -hmm. мысалы бұл нәрсе бұрын бұрыннады. бұл адамдардың бәрі донорға қолы жетпей қайтыс болып кеткен бұрын бұрын mm иә -hmm. қазір yeah. қазір мүмкіндік зор мүмкіндік жо, зор мх mm -hmm. мысалы ә, бүйрекке мұқтаж жаңағы ә, аппараттар бар қан ә, н тазартатын үх. гемодиализ дейді үх, үх. сол гемодиализ арқылы аптасына үш үш рет я ә, екі рет сол тазар қанның ішіндегі шлагына байланысты тазартылып тұрады енді мынау ә, бауыр жағы қазір дәрі дәрмектер бар адамның ы ә, несін өмірін созатын ол бір үх жасусалар бар егетін жаңағы стволовые клетки дейміз ғой фетальные стволовые клетки деп солар бар қазір енді қол жетімдігі кішкене молдау болып тұр мінекей осы проблема осыдан туындап тұр сондықтан біз қазір айтып жатырмыз осындай адамға жүрек ауыстыру керек бұрын қазақстанда жүрек ауыстыру түгіл бүйрек ауыстыру ол деген үлкен былай айтқанда мәселе болып ә, тұр Қа? қазір бауырды та... да емдейді бауырды ғой? да ауыстыра аламыз жүректі де ауыстыра аламыз өкпені де ауыстыра аламыз мінекей ол бір екінші жағынан неге осы аурулар шығады деген сауал секілді мен сіздің қойып отырғаныңыз ең бірінші өздеріңіз білесіз біз ойлаймыз біздің организміміз тозбайды сондықтан жаңағы ен ә, салауатты өмір салты дейді ғой оны керек қылмаймыз әңгмі керек немқұрайлы қалаймыз. мысалы қазір ә, скрининг метод деген бар мына да, ау, аурудың алдын ала талпынбаймыз сосын көп нәрсе мына вирусный гепатит B, C деген ол адамның жұқтырған нәрсесі ғой қазір көп мына косметология бар деген сияқты мен оларды жамандап жатқан жоқпын бірақ сол арқылы ма, инфекция, инфекция да. кіріп mm -hmm. жатқан ол айдан анық Құхы. кешіріңіз сөзіңізді бөлейін құрметті радиотыңдаушы қауым академик ә, ә, жақсылық ақмырзаұлына қоятын сауалдарыңыз болса жетпіс бес жетпіс екі жетпіс екі байланыс нөміріне хабарласуларыңызға болады нұр сұлтан қаласының коды сегіз жеті жүз он жеті екі сонымен бірге фейсбук әлеуметтік желісі арқылы да біздің студиямыздағы өріп жатқан сұхбатты көріп сауалдарыңызды желі арқылы жолдай аласыздар бізге хабарласқан тыңдаушымыз бар екен сұрағын тыңдайық сәлеметсіз бе біз сізді тыңдап отырмыз мхм менің сұрайын деген ә, сағым өкте өкпе бүйрек ә, жүрек деп жазыптыр ал ә, бұл кісі екен жалпы адамның көзін сала сонда, ма сондай практикада барма көз салу Кө, түк жарамайтын үм, көрмейтін көздерді ауыстыруға бола ма бар ма дүние жүзінде сондай әлемде жалпы практика мхм адамның көзін адамға көз салу иә рахмет сұрағыңызға біздің қазақстанда енді көз барлығын емес бірақ мына ә, көз күйіп қалған жағдайда иә мына көзге ә, травма алып қалған жағдайда көздің бер жағындағы роговица дейді ғой көзді ақ басып кетеді ғой соны ауыстыра аламыз мінекей ол біздің қазақстанда жасалынатын ота ә, біздің мына көз іы ғылыми зерттеу институты бар көз ауруымен айналысатын алматыда және оның филиалы астанада ә, сонда осы ә, роговица дейміз ғой аға көз ағарып кеткенде Сонда соны ауыстыратын жағдай бар үх, үх. Ә, аға енді осы ә, донор болудың ә, бір мәдениетін сауатты жолмен қалыптастыру үшін не керек нені қолға алу керек деп ойлайсыз әр, әр адам әр адам осы өзінің ішкі мәдениетін ішкі білімін қалай қалыптастыра алады енді гүлнұр мына білімменен мәдениет қатар жүретін нәрсе мхм өзіңіз білесіз біздің қазақстанда ғын. осы осыдан бір екі жыл бұрын айтып, айтылып кетті ә, 99 тоғыз адам сауатты деп м түсіндіңіз бе сондықтан мынау сіздің бағдарламаңыз басқа бағдарламалар болады деп ойлаймын мен енді біз әр жерден ә, өзімізді көрсетіп жүрміз осы арқылы адамның білімі толыққаннан кейін мәдениеті қалыптасып келеді осы мен жаңағы айтып кеткен әңгімелер көбінің мүмкін ә, ойландырып қалар әй біз неғып жүрміз деп адасып жүрміз ау осы деген секілді осындай егерде әркімнің жүрегінде бір от жақсақ әр қарай әр қарай ә, осы трансплантация саласы дамиды деп мен ойлаймын мхм Қа біздің қазақстандықтардың бір керемет қасиеті бар ол адам аяушылық мхм бұны мен мысалы басқа елде айтсам олар түсінбейді мхм мысалы кешегі мынау ыыы өздеріңіз білесіз жаза мына түркістан облысындағы біздің енді жарылыс болды ғой иә иә мхм арыс қаласы Үху. қанша адамдар бәрін тастап сояққа заттарын тіпті кішкентай балдарға шейін өзінің ойнайтын ойыншығына шейін сол балаларға салып жіберді ол енді адам аяушылық қасиет бір жер сілкінісі болсын я басқа бір мейірбан халық иә иә ол біздің халықтыққа біткен туа біткен қасиет mm -hmm. деп ойлаймын mm -hmm. осы донорлық нәрсені айта берсек айта берсек мен ойлаймын халықта оянады халықта өзінің қол ұшын береді өйткені бұл үкіметке керек емес үкіметке бермей ақ қойсын үкіметтікі өзі өзі жетеді бірақ мына екі мың сегіз адамға қол ұшын беру керек деп ойлаймын оны қалай береміз ол адам мәйт болғаннан кейін оның орган туысқандары айту керек ал алыңыз керек адамға салыңыз деп мен бір ұм, осы қаза, осы астанада бір апайдың ә, жасаған ыы ә, былай айтқандаыы ә, қазірге шейін өзім басымды деген ол апайдың жалғыз баласы болды. сол енді травма алды мәйіт болды сосын сол апайға жетпістен асып кеткен кісі барып айтып осылай жағдай осылай болып қалды енді балаңыз шетінеді бізге бірақ осындай бес адамдың өмірін құтқаруымыз керек осыған ө, сіздің келісіміңіңізді беріңізші деп ол кісі айтты мен балам өмір бойы біреулерге көмектесіп жүр деді ал егер де мына мәйіт болғаннан кейін тағы да біреулерге көмектесетін болса, алыңыз деді алыңыз деді вот мінекей мен ойлаймын бұл керемет үлгі мхм енді алла тағала да айтады ғой маған сендердің жандарың керек ә, денелеріңді жерге қалдырыңдар деп иә yeah, денені денені былай ойлау керек қой мысалы адамның жанының киген киімі секілді деп Кейім киім тозғаннан кейін жан өзі алланың қолына кетеді деп ойлаймын мен ал мына денеге мхм киіп тастаған киім секілді қарау керек деп ойлаймын Құхы. аға ә, сіз 2016 жылы ә, жыл дәрігері атандыңыз ә, белді қызметтерде болдыңыз және осы білім мен ғылым саласына сіңірген еңбегіңіз орасан зор қазір де ғылыммен айналысып жатырсыз иә оны қазір yeah. өзіңіз айтып бересіз қандай тақырыпта зерттеп жатқаныңызды енді қазіргі мынау ә, медицина саласында ә, жас мамандардың біліміне күмәнмен қарайды біздің қоғам тіпті жас маманның алдына барып ем алуға қорқады үрей бар ә, сіз осы ә, жағдайды байқайсыз ба қалай ойлайсыз қандай ой бар сізде мен бұл жағдайды байқап емес көріп жүрген адаммын мхм жаңа ғылым жағын айтып кетейік бірінші жақсы жағын айтайық алдыменәрие ә, ғылым қазақстанда тоқтап тұрған жоқ оның қаражаты аз болса да бірақ ә, жас мамандар бар осымен шұғылданып айналысып жүрген ыы ә, енді өз саламды айтсам трансплантация саласындағы ғылыми зерттеу жұмыстар өткізіліп жатыр ол қандай тәсілдер ә, енді осының айналасында үлкен үлкен жұмыс жасалынып жатыр енді жа білім жағын айтайын әрине өкінішке орай соңғы кездерде ө, білімді сатып алу әдетке айналып кетті ғой ол медицина саласында емес басқа жерде де ал білім сатып деген не мысалы ақылы ә, білім алуға түседі медицина саласында да басқа саласында ақылы болғаннан кейін ол бала ақшасын төлейді студент ақшасын төлейді ақшасын төлегеннен кейін сол ә, мысалы жоғары оқу алайық сол медицина университеттерінің ректоры тәуелді болып қалатын секілді анау ақша бергеннен кейін енді ол келіп отырған қаражат қой мхм соыяғни білім сол баланың, со баланың қатаңдық ә, да, мен ойлаймын соған тәуелді болып қалады деп тәуелді болғаннан кейін ол сұрауы да аз болады мхм оқып жүрген студентті ойлайды мен мінекей қаражатымды құйып жатырмын сіз маған Ө, осы білімді сіздерден сатып алып ватырмын деген сондай менің мүмкін шатасарым, бірақ осыдан туындайтын секілді жауапсыздық дейсіз ғой yeah, білімді ғым. сатып алғаннан кейін сатып алған білімнің сапасы ол төмен болады төмен болады ол жоғары ғым. болмайды деп ойлаймын мен осыған орай барлық емес мен барлығын обалына қалып отырған жоқпын осыған орай кейбір менің әріптестерім әріптестерім ғой енді бітіргеннен институт бітіргеннен кейін Құз сол әрптестер. білім сапасы нашарлау болғаннан кейін ә, мына біздің халықтың арасында күмәндықтар ә, туылады деп ойлаймын күмәнд ой көп дәл қазір осы бағдарламаны тыңдап көріп отырған студенттер дәргерлер, жас хирургтар да бар шығар деп ойлаймын сол студент жастарға жас мамандарға қандай ақыл кеңес айтқан болар едіңіз және өзіңіздің маман ретінде дәл осы күнге дейін қолыңыздан тастамай оқитын кітабыңыз қандай кітап қан, қай автор мен сізге айтайын мынау мамандарға жас мынау түлектер деп айтайын оларға қиындықтан қорықпауңыз деп айтайын тіпті қиындықты іздеп табу керек дейсіз соны сон тау, керек. соны Үх. шешіп соның жолын шешкен жөн деп ойлаймын оңай келген нәрсе ол ә, оның сапасы да оның жаңағы құндығы да аз болады деп ойлаймын енді айтылады ғой оңай аң ала алмайды қаршыға да деп бе терлеп тұрып қызмет жасаса оның бәрі де дәмді болады енді ә, жаңағы сіз айтып жатсыз ғой қандай кітап қолыңыздан түспейді деп өзіңіз білесіз келесі жыл біздің ұлы абайдың жүзде жетпіс жылға ә, толатын жылы осыған орай мен айтайын дегенім абайдың бір керемет сөздері бар тарас сөздері бар абай атамыз айтып кеткен адам ғапыл дүниені дер менікі менікі деп тұрғаны бәрі онікі денеден жан шығып тән қалдығанда сондайла болады не сенікі деп мінекей жастарға айтатыным сол бұның барлығы да дүние оған ы ә, қызығудыңш керегісі жоқ Үху. ең бірінші білімге Үху ақылыңа және ақылыңа ары қарай рс күшіңе сенген жөн деп ойлаймын рахмет әңгімеңізге мына әлеуметтік желіде де ватсапта да көптеген сұрақтар ә, келіп жатыр бірақ уақытымыз аяқталған екен еңбегіңіз жемісті болсын шәкірттеріңіз биік белестерден көрінсін мынау ғылымға қосып жатқан үлесіңіз орасан болсын рахм құрметті тыңдаушы қауым студиямыздың қонағы болған танымал хирург академик медицина ғылымдарының докторы профессор жақсылық ақмырзаұлы досқалиев ал сұхбатты жүргізген гүлнұр